Білім беру саласы жаңа жағдайға бейімделе алмағандықтан әлеуметтік күйзелістер туады. Өндірістік революция кезінде үлкен жаңа индустриялар пайда болды, заводтар пайда болды, бірақ оған келіп жұмыс істеуге дайын адам болмады. Осының салдарынан көп адамдар жаңа ортаға бейімделе алмағандықтан үлкен қоғамдық күйзелістер туды. Енді соған жауап ретінде жаппай білім беру жүйесі, жалпай сауаттылық қалыптастыру механизмдері қалыптасқан кезде, яғни білім беру жүйесі осы жағдайға инкременталды, яғни өте баяу емес, бірақ трансформациялық тұрғыдан тез серпіммен бейімделу арқылы білім беру жүйесі технологиялық жаңа деңгейден асып түсіп, нарықтағы, қоғамдағы дағдылар, қабілеттер, білім, жалпы ғылыми біліктілік технологиялық жағдайдан асқан кезде жаңа өркендеу кезеңі пайда болады екен. Бұны жаңалық ретінде айтып отырған жоқпын, жалпы қазіргі жағдайды сипаттаудың бір амалы ретінде.